Жалғастырамыз. Шымкентте құбылмалы ауа райының кесірінен жедел респираторлы вирустық инфекцияны жұқтырғандардың қарасы қалындаған. Бұл туралы Шымкент қалалық жұқпалы аурулар ауруханасының мамандары мәлімдеп отыр. Дәрігерлердің айтуынша, жағдайдың бұлайша ушығуына тұрғындардың қарапайым ережені ескермеуі себеп көрінеді. Мәселенің мән-жайына Мақсұт Айтжанов қанығып қайтты. Қыс басталғалы бері Шымкент қалалық жұқпалы аурулар ауруханасының мамандары дамыл көрмепті. Ақ халаттылардың айтуынша күніне 40-50 науқас емізеп келетін көрінеді. Олардың дені балалар. Бұл жылдағы жағдаймен салыстырғанда айтарлықтай қордалы, дейді мамандар. Ауа райы суытып қыс басталғалы бері жылдағыдай жедел респираторлы вирусты инфекциялардың саны көбейген. Олардың ішінде жаңағы орташа және жеңіл түрі болатын болса, біз үй жағдайында амбулаториялық емханада емделуге үйіне жібереміз де, жағдайы ауырларына, сосын әсіресе мына жас балдар, бір жасқа дейінгі жас балдар, олар міндетті түрде жатқызылып ауруханада емделеді. Бұдан бөлек дәрігерлер тұрғындарды өз беттерінше ем жасаудан аулақ болуға шақырады. Өйткені нақ осы жағдай аурудың алдын алуға кедергі келтіреді екен. Сондықтан ауру белгісі анықталған тұста бірден дәрігер көмегіне жүгінген жөн. Вот антибиотиктерді өз бетінше қолдануға кеңес бермеймін. Енді дене қызуы көтерілген кезде міндетті түрде температураны түсіретін дәрілерді ішу керек. Соларды қабылдап, жаңағы витаминдерін ішіп, көп мөлшерде сұйықтық ішіп, обязательно жаңағы төсектік режим сақталу керек. Аяқта өткізуге болмайды тымауды. Ақ халаттылардың тағы бір айтары, соңғы уақытта балалар арасында қызылша дертіне шалдығушылардың саны артқан. Өткен жылдан бастап бұл дерттің алдын алу үшін 9 айдан асқан бүлдіршіндерге екпе жасату қолға алыныпты. Ауру демдегеннен алдын алған тиімді, сақтық шаралары қаперде болсын. Мақсұт Айтжанов, Рулан Өрстен, Бағдәулет Разақ, оңтүстік ақпарат.